Абыройы асқақ әкелер. Осындай атаумен Шыңғырлау ауданында әкелер форумы өткізілді. Форумның мақсаты жастарға тәлім тәрбие беріп, отбасы құндылығын әсіресе әке рөлін дәріптеу болды. Аталған шара белсенді ер азаматтар мен үлгілі отбасылардың басын қосты. Жанұяда үлгілі әке қоғамда орны қалыптасқан жастарға айтары бар азаматтар отбасындағы тәрбие туралы ойлармен бөлісті. Мазмұнды шарада бала тәрбиесі, әкеге деген құрмет, ата кәсіп пен рухани құндылықтар тақырыптары талқыланды. Мынау енді бүгін біз мынау туған өлкеміз Шыңғырлау ауданы орталығында абыройлы асқақ әкелер атты күн тәртібіндегі әкелер форумы өтіп жатыр. Міне, біз соған облыс орталығы Оралдан келіп қатысып жатырмыз. Мына баяндамашылар айтқан сияқты, бүгінгі мына қоғамда қазір әкелердің рөлі зор. Сонда бала тәрбиесі, немере тәрбиесі, басқа да тәрбиелер осының бәрі қазір керек. Шарада әкелер форумы үшін жолданған бейне құттықтаулар да тамашаланды. Еңбегімен еленген үлгілі отбасылардың өмір жолы жұртшылыққа паш етілді. Хочу поблагодарить организатору. Бүгінгі шараның ұйымдастырушыларына алғысымды білдіргім келеді. Шара жоғары деңгейде өтті. Бұл форумның келешек ұрпағымызға да берері мол. Сол себепті алдағы уақытта осындай шара жиі ұйымдастырылса екен деймін. Шара соңында әр салада еңбек ететін ер азаматтар, аудан дамуына үлес қосып жүрген отбасылар өнегелі әке, өнегелі отбасы аталымдар бойынша марапатталды.